Бишкекте İmam Saraysi мечит бар. Бұл ол мечит. Бұл мечиттің жанына кішкене оқылып екен. Ушундай деп атышат, азыр кирип көрөбүз. Так, иш жагына кирип, иш жагында киреткен ичине. Подвал жагынан. Подвал жагынан. Мечиттин ылдыйы мындай чоң экен, өтө чоң. Bir standartta salınıp тұр. Астанада мечиттер. Мекке Мединадағы мечиттер ошо bunun girişleri көп екен. Мына жерде оңтүстүк чыгыш даараткана дейт. Мына жерде ошо мечиттин болгон дааратканалары ичинде эле канча жерде бар, көп жерде бар экен. Оңтүстүк батыш даараткана, солтүстүк батыш, чыгыш, батыш, түштүк, түндүк дааратканалар дегендей эле. Так, ичиндеги дааратканаларда мындай ушундай тапчыкалар турат. Олтура тапчыкалар, анан шкафтар. Шкафтарда тапчыкалар турат. Мына болсо болгон жерлери даараткана, паркинг. Мечиттин ылдыйындагы ушундай платный стоянкасы бар экен. Мечиттин полный ылдый жагы бизде торговый центрлер, торговый борборлордун ылдыйларында болгондой ушундай чоң стоянка бар экен мечиттин астында. Так, мечитке подвалынан кирдик. Ушундай эскалаторлар менен чыгат экенсиң. Мындай чыгат экенбиз. Мындай чыгып, мечитке ушундай чыгып кетет экенбиз. Антип мечитке ошо эскалатор менен чыгып туруп ушинтип кирип кетет экенбиз. Мечиттин ичи өтө чоң. Өздері автоматически емес, бұған жауапты мешітте қазіргі кезде 140 адам жұмыс істейді. Қанша адам? 140 адам. Бұл мешітте 140 адам işletken. Қосылуына да, өшіруіне де, жабылуына да, ашылуына да жауапты адамдар бар. Және де нарықта бізде магазин. Бұл мешітте 140 адам işletken. Қажетті нәрселер ошықта орналасқан. И болашақта бізге ашылайын деп жатқан балаларға ойнау залы. Мына полдор, жерлер полный неме екен. Төплі пол. Дініміздің бастапқы нәрселерді үйретіп балаларға калима шақады, немесе бір-біріне сол балаларға қарауға осыға жұмыскер алынады, Құдай қаласа. Ойын күйінде үйретілетін нәрсе. Мында детский площадкасы бар екен. Тек бұнымен мешіт айналысқан жоқ, яғни дочерний компания осы мешітке көмек ретінде осындай жерді ашса, жамағаттарға түсінбей жұмыстар деп шашып жатқан нәрсе. Өздеріңіз кірген басына сездіңіздер, енді паркингтен ұшыңыздар, ол қазіргі кезінде главный спорт болса, Мечиттин ичинде магазинде бар екен. Ресепшн бар екен. Мешіттің ресепшні. QR кодпенен маалымат беришкен да? Көретініміз ең есімдеріміз біздің. Бұл жай ағаштан құрылған есік емес. Аясына таштайтын ағаштан жасалған есік. Бұның ұзындығы 12-де 5 метр, салмағы
1,5 тонна. 1,5 тонна. Бұндай есіктер главный флотта бар бізде, және де арғы жақта көресіздер әзір жолда. Бұл қаяқта жасалған? Қазақстанда ма? Африкадан алып келген. Африкада? Заранее жазылып сонда бар. Так, мына жерде өзінше неке бөлмесі бар екен. Бұл мешіттің өзінше неке бөлмесі. Şunda ayol kişiler, жаш балалар кире берет экен бул мешитке. Кеңири. Кеңири кире берет экен. Yaxshi proyekt ekan. Өтө чоң бир мешит. Үстү жактар мында. Бұны ұстап тұрған ең үлкен әлемдегі күмбез. Күмбездің шет жақтарында көрсеңіздер, Нұр сүресінің 45 пен 35 аяттары жазылған. Ол Алматының студенті жазған. Өте танымалы кітаптарында үйренген кісі осыны жазған. Осы жазуды былай енді простерить етсек, жолға қойсақ 112 метр болады. Және де кішігірім 4 күмбез бар. Басында кішігірім ақпарат осы қызықты. Басында ең салып кезде, күмбез қойылған кезде, күмбез 20 тоннаны ұстай алатын ба деген эксперимент қойылған етін. Осы күмбезге 40 тонналық бір затты іліп қойған етін. Сол кезде күмбез соны ұстағандықтан осы 20 тонналық біздің шам ілінген болатын. Және де ең басында былай айтып кетсек болады, күмбездің осыны ұстап тұрған ою өрнектері. Қанша киши батат? Ал? Мешітке қанша киши батат? Қанша киши сығады? Мешітке сыртын санаған кезде, яғни мешіттің территориясына адамдар толған кезде мешіттің территориясына сиятын адамдар 270 мың адам. 270 мың. Тек сыртына. Ішке осы залға 22 мың адам сияды. 22 мыңға. Шу залға. Әйелдер залы 5 мың адам сияды. Жақсы. Сол үшін Орта Азияда ең үлкен мешіт болып саналатын осы мешітіміз бізде. Квадрат метр еші чоң зал. Осы залдың квадрат метрін нақты білмедім, бірақтан 135 метр арғы бетте. Бір есіктерінен санап арғы стенаға дейін 135 метр. 135? Иә. Квадрат метр. Осы бірінші іргетасын Назарбаев қалған болатын. Және де 12 август осы мешіт ашылған. Ашылуына көптеген чиновниктар, мүфтилер, дәл сол елбасымыз болған етін.